Арзан автокөлік іздеген қазақстандықтар темір тұлпарды сатып алу үшін Арменияға жиі баратын болды. Бұл елде шетелдік автокөліктерге кеден салығы 10%. Армения Евразиялық экономикалық одаққа қосылғанға дейін осы салықтың мөлшерін 2020 жылға дейін осындай төмен мөлшерде сақтау келісілген болатын. Ержан Пашиев өзіне автокөлік сатып алу үшін Шымкенттен Ереванға дейін 3,5 шақырым қашықтықты тағылдырған. Арменияға құрлықпен тек Грузия арқылы жетуге болады. Ең қиын бөлігі Кренс шатқалы. Қар көшкіні жиі болғандықтан бұл асу қыста жиі жабылады екен. Ержан Ереванға 3 күнде жетті. Тағы 2 тәулік көлік іздеуіне кетті. Бізде машина $7000 и бияқта $4000. Қарағандылық Ербол мен Марат та өздеріне темір тұлпар сатып алып, армян нөмірлерімен елге бет алды. Достары да осылай жасаған көрінеді. Шо машинаның состоянасы жақсы. Шо машинаның состоянасы жақсы. Бізден қарағанда арзан, сосын келдік осы Арменияға. Гамлет Абдалян жерлестерімізге жүзден аса көлік сатыпты. Қазақстан заматтары соңғы 2 жылда жиі келетін болған. Әсіресе жылы маусымда. Армяндар қазақтардың талғамдарын жақсы біледі екен. Қазақстандықтар 2004 жылдан ескі көліктерге қарамайды. Және негізінен 7-8 орны барды таңдайды. Бұл Toyota Alphard, Nissan Tiana, Toyota Ipsum, Nissan Elgrand. Тауарын өткізу үшін саудагерлер рәсімдеу процестерін барынша жеңілдетуге уәде береді. Сатып алушыларға оңай болу үшін бәрін істейміз. Көлігін Арменияда тіркеуге көмектесіп жүрміз. Уақытша қоныста тіркеп, Арменияда тұрып жатыр деген анықтама береміз. Осыдан кейін көлік құралын тіркеу куәлігін алады. Сонда өз елінде кеден салығын төлемейді. Онда ол қымбат. Дегенмен мұның да астарлы тұстары бар. Біріншіден, жеке деректеріңіз өзге елдегі бөтен адамдардың қолына түседі. Ал көлікке келетін болсақ, қазақстандықтар жылына бір рет онымен елден шығуы тиіс және мүлік салығын Арменияда төлеу керек. Амангел Сейтханов, Лаура Жүсіпбекова, Тигран Галстян, Артак Гевандян, хабар 24 Ереван, Армения.